Шығыс Қазақстан облысында астан уланды деген күдікпен ауруханаға түскен 36 баланың жағдайы қалыпты. Оқушылар энтеровирусты инфекция немесе ішек инфекциясын жұқтырған деген болжам бар. Олардан бактериологиялық зертханаға сынамалар алынды. Енді тек 2-3 күннен соң нақты диагноз анықталады. Естеріңізге сала кетейік, балалардың барлығы Ұлан ауданы Бозанбай ауылдық мектебінде оқиды. Олар мектеп асханасынан тамақтанған. 18 Наурызда мектеп карантинге жабылып, ондағы қалған оқушылар қашықтан білім алуға көшті. Инфекция бөлімшесінде 36 науқас ем қабылдауды. Барлық науқастардың жағдайы қалыпты. Бүгінгі күні түскен науқастарға жаңағы энтеровирусты инфекция немесе жаңағы кишечный инфекцияға болжам қойылған. Бүгінгі күні жаңағы барлық түскен науқастардан бактериологиялық зертханаға ана мен бала орталығының зерттеулер алынды. Оның нәтижесі бүгінгі күні әлі дайын емес, жұмыста. Біз балам бар, үшеуі ауырды. Үшеуі де субансияда жатыр қалада. Екеуі таңертең ауырған кеше. Біреуі кешке жақын ауырды. Жатыр субансияда ауырды.